Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Америка Құрама Штаттарына жасаған ресми сапарының қорытындылары жөнінде кеңес өткізді. Президент шетелдік компаниялармен экономикалық ынтымақтастықты нығайтып, дамыту жөніндегі міндеттерді іске асырудың маңыздылығын атап өтті. Сондай-ақ ақшқа ресми сапар аясында өткізілген кездесулерді қорытындылап, қол жеткізілген уағдаластықтарды іске асыру бойынша бірқатар нақты тапсырма берді. Ел үшін, халқымыз үшін өте табысты нәрселер бар, келіскен сөздер бар. Американың үлкен компаниялардың Қазақстанда келеміз деген уәдесі бар, жасап жатқан жұмыстары бар. Саяси жағынан үлкен қолдау бар Қазақстанға. Қазақстанның осы жердегі өңірдегі өзінің орны, рөлі атқарып отырған болашақта тағы да бірге істейтін шаруалар халықаралық жағдайда, өңірде, дүние жүзінің жағдайында бәрін пысықтап, әдейі тапсырмалар беруіміз керек.